Каспий жағалауында жылан көбейді. Жыл сайынғы көрініс өңір тұрғындарының қызығушылығын тудырып отыр. Сарапшылар бауырмен жорғалаушылардың кенеттен көбейінің негізгі себебін күннің жылуымен байланыстырып отыр. Себебі дәл осы шақта олар дене температурасын қалпына келтіреді. Біздің аймақта кездесетін барлық су жыландары улы емес және адамдарға аса қауіп төндірмейді. Толығырақ әріптесім баяндайды. Бұл жылдағы көрініс. Күн райы жылығанда Каспий жағасында жыланның қарасы көбейеді. Аңаулап, жұмыртқа салып, жорыққа шығады. Негізгі қорегі балық. Хотел бы заверить, что в этом нет никакой опасности или угрозы. Су жәндігімен қоректенеді. Жалпы Каспий жағасында кездесетін су жыландар аса қауіпті емес. Көктемде, яғни сәуір айында олар көбейіп ұрықтанады. Мен барлығын жыланнан қорықпауға шақырамын. Себебі өзің тиіспесең олар өздері шабуыл жасамайды. Зиянсыз. Алайда улыларда кездесет. Мәселен, аспиттер. Оқ жыландардың санатына жататын бауырмен жорғалаушылар кесіртке құс кеміргіштерді жейді. Адамға да шабуыл жасау мүмкін екен. Сол үшін мүлдем жақындамай, ара қашықтықта сақтай отырып, төтенше жағдай қызметіне хабарласқан жөн. Жалпы түбекте 10-нан астам жыланның түрі бар. Олар Маңғыстау фаунасының ажырамас бір бөлігі. Қоршаған ортаны қорғауға өз септігін тигізіп отыр. Айман Нұрмағанбет, Саламат Қайыпов, Каспий ақпарат.